Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Балабатыр. Бүгін ағам екеуміз сіздерге құпия жол арқылы кім қалай аккаунт взломать ететіні туралы айтатын боламыз. Жанында Ержан. Ассалаумағалейкум, достар! Сенімен бірге Ержан. Бүгінгі видеода қалай аккаунтты взломать етуге болатынын жайлы айтатын боламыз. Видеоның соңына дейін көріңдер, түсініп алыңдар. Болады. Аккаунт, топовый, топовый аккаунттарды ұрлап алыңдар десең, иә. Тупой емессіңдер ғой. Тупой емессіңдер ғой, достар. Олай ұрлаудың керегі жоқ. Among Us ойнаңдаршы оданша. Иә, оданша Among Us ойнаңдар. Достар, кімге Соңғы күндері, достар, сондай аккаунт взломать, взлом жасайтындар көбейіп кетті, иә. Кім аккаунтын ұрлатты, комментарийға жазып кетіңдер. Кішігірім хабарландыру, достар: аккаунт сатып алғысы келетіндер через гарант арқылы істеңдер, сол кезде алданбайсыңдар. Сенімді гарант Енді десеңдер, қатты ютубер деп Санжар, десең, қама. Арука, соларды айта аламын гарант ретінде, осыларды айта аламын. Ютубермен по-любому таныстарын алғанға не жетсін, сол жаққа безопасный келеді. Және де кішігірім хабарландыру: кім комната сатады, маған ВК жазыңдар, Бала Батырға. Әр комната 50 теңгеден алатын боламын, жазып кетіңдер. Жақында ту Жақында турик болады Билайнның, әр апта 10 000 алмазға, ссылкасын қалдырып кетемін. Он Фаскап, мың алмазға фаскап, достар, тегін алмаз, 10 000 алмаз на халява. Видео Достар, сәйкес жарайды. келмейді, просто мен кішігірім хабарландыру маған, себебі көп жазып кетті, аккаунтын взломать етіп алды деп жылап, не істесем болады деп көбісі жазып кетті. Соған орай осындай кішігірім видео шығарғым келді. Йоу. Видео, достар, стрим болмай кетті, білесіңдер, потому что сендер менің каналымды 1000 подписчикке жеткізбей жатсыңдар, соған менің көтім ашып жатыр. Көті ашып жатыр, ашып. Көт ашып жатыр вообще. Және де сол комната керек, ВК ға жазыңдар. Әр Аккаунт комнатасына ұрламаңдар, 50-ден. Таяқ жейсіңдер. Аккаунт ұрламаңдар, таяқ жейсіңдер, одан по любому пайда Аман жоқ. ойнаңдар. Одан по любому пайда жоқ деп ойлаймын. Гарена по любому өз сазайларыңды береді, как то былай да былай. Сол себепті Бос болып кетесің. Тыныш, өзің бот аккаунтың болса да ойнап жүргенге не жетсін? Взломщик болсаң да, по любому ол саған ол аккаунт по любому бұйырмайды. Бұйырмайды да. Ұстап алып дайрат. Иә, натуре ғой, бір күні дука келіп көміп тастаса, одан да бетер көтің ашиды. Оданша жаңа телефон алыңдар да, Among Us ойнап жүріңдер, иә. Қалай қарайсыңдар, комментарийға жазып кетіңдер. Және де кімге аккаунт керек, ВК-дан жазыңдар, через гарант арқылы алсаңдар болады. Бірақ сразу айтайын, барлығы минимум 20 мыңнан қымбат аккаунттар. Любой бір вкусыңа аккаунт тауып бере аламын, через гарант арқылы барлығы болады. Ладно, достар, өтірік Видео, видео видео. болды, что аккаунт взломать етеміз деп сендерді үйретеміз қаратып деп. алдық қой. Үйретеміз деп. Біз Сол алдадық. себепті біз алдандық. В общем, сендер де алдандыңдар, біз де алдандық. Так что лайк, комментарий жазып кетіңдер: дұрыс па аккаунт ұрлаған, Стрим. дұрыс емес па? Стрим күніге енді алдағы уақытта болатын болады енді 1000 подписчик подписчикке болсын жеткен да. соң. Канал сататындар айтыңдар. Давайте, достар, комментарийға жазып кетіңдер, қалай взломщиктерді не деп айтауға болады. Давайте, ал сау болыңдар.